Қазір көрсетемін мен сені, тоқтатып алайыншы. Брат, алдынан неге кесіп өтесің? А? Жоқ, мен кешірмеймін, тоқташы ар жаққа. Саламатсыз ба, апа, қалыңыз қалай, амансыз ба? Жағдайыңыз қалай? Амансыз ба? Міне, апа таниды. Жоқ, пранк қой. Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Міне, апашка таниды. Қалыңыз қалай, аға? Амансыз ба? Болмаса мен барайын. Болмаса екеуіңіз барыңыздар, міне, екеуіңіз келіңіздер. Жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Келіңіздер, жүріңіз, ана машина отырыңыздар. Аға, ренжімеңіз, е? Жақсы, аман болыңыздар, жұмыстарыңызға береке берсін. Аға, сізбен кездесеміз әлі, тауып алам. Жарайды ма? Жақсы. Жүріңіздер. Апай, отырып алыңыздар. Келіңіздер. Коллективіңізбен жұмыс істеп жатқаныңызға қанша жыл болды? 4 жылдай болды, иә? 4 жылдай. 4 жылдай болды. Менен бұрын істеген. Мен кейін келген. Сіз қанша жыл болды жұмыс істеп жатқаныңызға? Мен 10 жылдан асып кетті. 10 жыл далада, ыстықта да, суықта да. Ой, аға. Мен өзім жалғыз тұрам. Жалғыз балам бар. Оны ұзатып жібердім. Өзім жалғыз тұрам. Жалғыз тұрасыз? Жалғыз. Әйеліңіз? Әйелім 2010-да қайтыс болды. Жатқан жері жайлы болсын. Қанша жыл өтті, сонда да әйел алмадыңыз? Алмадым. Бірақ дұрыстау адам болмады. Сосын жүрмін енді. Дұрыстау адам болса алар едім, бірақ та енді ондайға үмітім жоқ. Сіздердің өздеріңіздің уақыттарыңыз да жоқ шығар әйел алатындай. Азанда уақытым осы ғой. Кешке таңертең азаннан үстінде тұрамыз, кешке сағат 5-те кетеміз. Үйге от жағам, тамақ жасаймын. Сол 70 километр жерден келемін. 70 километр жерден Астанаға жұмысқа келесіз. Иә. Апатай, сіз ше? Бізде 70 шақырым. 70 шақырым. Шортандыдан. Шортандыдан. Апатай, аға, мына жерде қандай продукты бар? Қаншаға алам десеңіздер де смело ала беріңіздер. Жарайды ма? Ала беріңіздер, ұялмаңыздар, ала беріңіздер. Жарайды ма, апа? Коллективіңіздің артынан жүрейік. Фарш алдыңыз ба, апа? Біреу ақ алыпсыз ғой? Екеу алыпсыз. Мына жақта тұр екен ғой, келіңіз, аға. Маңыз, алыңыз, алыңыз. Ала беріңіз. Мүмкіндік қой, пайдаланып алыңыз, апатай. Маңыз. Ой, екеуіңіз бөлісіп аласыздар. Мен жалғыз қызым. Оны ұзатып жібердім. Мен бір ұрпақ көрсем деп армандап жатырмын. Әрбір жастардың бәрі, адамдар бәрі көз кетті. Мен жаста бір адам алсам деп армандап жатырмын. Бірақ енді қолым жетсе, соған жеткізем бе деп тілеп жатырмын. Қолыңыз жетсе, қолдау керек па сізді? Не, қолдау керек. Бір Алла тағала бір жақсылық, бір адам келсе, жылы суға аяғын малам, үйде отырғызып, бір барақ болып келсе, барып бағуға дайынмын. Бағуға дайынсыз? Үш ұлым бар. Үш ұлыңыз, қолыңызда. Студент? Жоқ, жұмыс істейді үшеуі. Үшеуі де жұмыс істей ма? Аллаға шүкір. Әскерге барып, үшеуі де жұмыста. Әскерге барды ма? Үшеуі де бар келген. Жақсы, бақытты болыңыз. Екі майдан алыңыздар. Достар, міндетті түрде маған тіркеліп кетіңіздер және де төменде Каспи Голд бар. Келесі адамға көмектесем деушілер атсалыссаңыздар болады. Жұма мүбарак болсын.